Салық төлеушілер назарына заңды тұлғалар үшін көлік салығын өтеу мерзімі жақындады. Шілденің 5-іне дейін салық есептілігін тапсыру қажет. Бұл заң талаптары. Осыған орай өсімпұл сомасын алдын алу мақсатында заңды тұлғалардың 701.00 нысанындағы салық есептілігін уақытында тапсыруды және заңды тұлғалардың көлік салығы бойынша салығын 5-ші шілдеге дейін уақытында төлеуді сұрайды. 5-ші шілдеден асып кеткен жағдайда өсімпұл сомасы өседі және де хабарлама жіберіледі. Хабарламаға 30 күн уақыт беріледі, уақытында жауап бермеген жағдайда банктегі шоттары жабылады.